Қайырлы таң қазақ елі. Есенсіздер ме, қадірменді көрермен. Жаңа таңнан жақсылық күткен ағайын, бүгінгі күндеріңіз, бүгінгі жұма күнгі таң сәтті өтсін дейміз. Көңілдеріңіз жайлы, атқан таңдарыңыз арайлы болсын. Әдеттегідей таңмен таласа оянған қайырлы таң бағдарламасы өздеріңіз үшін қызмет ететін болады. Бүгінгі күндеріңіз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Бүгін қараша айының 10 жұлдызы, күн қасиетті жұма. Олай болса, Ақбаян, эфирімізді бастайық. Есбол, ендеше бағдарламамыздың шымылдығын ауарайы болжанмен ашсақ. 10 қарашадағы синоптиктік ахуалға тоқтала өтейік. 2017 жылғы 10-17 қараша аралығына арналған ауа райы болжамы. Өткен демалыста бірнеше аймақта ауа райы жағдайының нашарлауы күтілгенге байланысты дауылдық ескерту хабарланған болатын. Қазақстанның территориясына барған сайын қардың жаууына келетін циклондар жылжып жатыр. Республиканың батысында орналасқан циклон солтүстік және батыс облыстарында жаңбыр және қар түріндегі жауын-шашынды тудыруда. Жақын 3 тәулікте жауын-шашын барған сайын қарға ауыса бастайды. Циклонның жылжу шамасы бойынша және онымен республиканың солтүстік шығысында суық атмосфералық фронттармен байланысты солтүстік сонан соң шығыс облыстарында қатты қар жауы. Батыстық ұйытқымалы 23-28 метр секунды жел, кейбір жерлерде боран, көктайғақ күтіледі. Жақын тәулікте Қазақстанның батысында тұман түсіп, жаңбыр түрінде жауын шашын күтіледі. Еліміздің көп бөлігінде ауа температурасы төменде, климаттық нормадан 3-5 градус Цельсия көрсетуде. Дәрігер мамандар күз бен қыс мезгілінде адам ағзасында С дәрумені тапшы болады дейді. Апельсин, мандарин, лимон секілді жемістер шынымен осы күз бен қыс мезгілінде ағзамызға ең қажетті дәрумендердің бірі ретінде саналады екен. Дұрыс айтасың, Есбол, сен атап өткен жемістерді күнделікті тұтыну түрлі аурулардың алдын алады. Сонымен қатар грек жаңғағын да күнделікті пайдаланғаныңыз жөн болар. Қадірменді көрермен, ендеше біз бүгін сізге құрамында С дәрумені өте көп пайдалы жемістердің бірі апельсиннің ұшан теңіз пайдасы туралы айтатын боламыз. Апельсиннің құрамында қант, аскорбин қышқылдары, С, В1, В2, В6, П, А дәрумендері, көмірсулар және минералды заттар бар. Апельсиннің қабығының құрамында 2%-ға дейін эфир майы болады. Апельсин жемісі аспаздықта, парфюмерияда және медицинада кеңінен қолданылады. Апельсин адам ағзасына, әсіресе жүрек қан тамырлары, жүйке жүйесіне қажет жеміс. Апельсин шырыны ағзадағы зат алмасу процесін жақсартады, адамның тәбетін ашады. Апельсин таңдаудың ең тиімді жолы оны қолмен ұстап көру, яғни неғұрлым ауыр болған сайын соншалықты шырынды әрі дәмді болады. Сондай ақ орташа үлкендіктегі жемістер ірілеріне қарағанда тәттірек болады. Қарашаның соңы мен желтоқсанның басында жиналған апельсиндер ең сапалы әрі ұзақ уақытқа жақсы сақталады. Апельсиндерде С дәрумені өте көп. Сондай ақ ол фолий қышқылына да бай. Сондықтан жаңа піскен апельсин шырыны жүктілік кезінде өте пайдалы болып табылады. Апельсин құрамында А, С, В1, В2, ПП дәрумендері, магний, фосфор, натрий, калий, кальций және темір сынды микроэлементтер бар. 150 грамм апельсин құрамында 80 миллиграмм аскорбин қышқылы кездеседі. Апельсин адам ағзасына, әсіресе жүрек қан тамырлары, жүйке жүйесіне аса қажет жеміс. Апельсин шырыны ағзадағы зат алмасу процесін жақсартады. Қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға апельсинмен, оның шырынымен айнымас дос болуға кеңес берер едік. Авитаминоз, шаршап шалдығу кезінде де осы жемістің көмегіне жүгінсеңіз, өкінбейсіз. Жеміс адамның тәбетін ашып, безгекке ұшырағанның ыстығын алады. Әр атқан таңдарыңыз жақсылығымен келсін. Көңіл күйіміз түсіп, қабағымыз қатулы болатын сәттер әр жанның өмірінде орын алып тұрады. Ал мұндай жабырқаған кездерде көңіл күйді қалай жақсартуға болатынын ойланып көрдіңіз бе? Мәселен, жаман көңіл күйге күле қараңыз. Өйткені күлімсіреу, күлу жаман көңіл күйді көңілден қуып шығудың бірден бір тәсілі. Психологтардың пайымдауынша, Ақбаян, күні бойы күлген бұл күннің жақсы өтуіне бір септігін тигізетін көрінеді. Сондықтан жиі күлімдеп жүріңіз. Сондай ақ музыка тыңдаңыз. Психологтардың айтуынша, бұл жаман көңіл күйден құтылудың бірден бір ең жақсы тәсілі болып саналады. Жабырқаған сәттеріңізде сүйікті музыкаңызды қосып, бірге әндетсеңіз де болады. Ең бастысы өзіңізге қуаныш сыйлауды ұмытпаңыз. Сүйікті ісіңізбен айналысыңыз. Болмашыға бұр тұймай, оптимист болуға өзіңізге уәде беріңіз. Бұл сіздің ғана қолыңызда. Ендеше таңдарыңызды сергек те көтеріңкі көңіл күймен бастаңыз. Ол үшін таңғы жаттығу жасау керек. Ендеше бірге шынығайық. Қайырлы таң, құрметті достар.
Таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Сіздермен бірге мен Ахатова Ақмарамын және Кажахметова Дебім. Мен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Қаламыздағы Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрында облыстық театрлар фестивалі өтуде. Өнер бәйгесіне аудандардағы халықтық және әуесқой театрлар қатысып жатыр. Иә, сол театрлар ішінде біздер Бөрлі аудандық Ақсай қаласының мәдениет үйі жанынан құрылған Мұрагер театрының көңілдестер қойылымын тамашалаған болатынбыз. Толығырақ арна тілшісінің бейнетоптамасында. Ел іші, өнер кеніші. Дипломсыз әртістер де ауылда жетіп артылады. Тек бұлақтың көзін ашатын біреу болса. Қаламыздағы Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрында 6-9 қараша аралығында облыстық театрлар фестивалі өтуде. Биылғы аталмыш өнер фестивалінің ұйымдастырылуы Қазақстанның халық әртісі Хадиша Бөкееваның 100 жылдық мерейтойына арналып отыр. Жалпы қатысып жатқан театрлар 11 театр қатысып жатыр, 11 ауданда. Оның 9-ы халықтық атағы бар. Атағын қорғаған халықтық театрлар. Екеуі драма үйірмелері бар аудандар. Олар енді халықтық атағын қорғағысы келіп жүрген, соған талпынып жүрген аудандық ұжым. Фестивальдің барысы жаман емес. Осыдан біраз жыл бұрынғы фестивальдерге қарағанда кішкене сапасы бар қойылымдардың. Жастар келді қазір, жас режиссерлардың ізденісі бар. Жас актерлардың ізденісі бар. Бұлар енді бәрі де таза мамандар емес қой, өз саласының. Әр мамандық иелері, біреу музыкант, біреу хормейстер, біреу методист, біреу библиотекар, осының бәрінің жиынтығынан халықтың арасында халықтық театр құрып, осы театрдың аудандарда, ауылда дамытып, көрсетіп жүрген ұжым. Жалпы ұжымдардың әзірлігі, фестивальге қатысуы жаман емес. Жақсы.
Бүгін театр фестивалінде өнер көрсеткен Ақсай қаласының аудандық демалу орталығы жанынан құрылған мұрагер театры. Құрылғанына 3 жылдан асқан театр ұжымында қазірде 20-дан астам актер тұрақты қызмет етеді. Мұрагер театры 2017 жылы Алматы қаласында өткен «Зимняя сказка в Алматы» атты республикалық фестиваль конкурсында бірінші орын. Сол жылы Атырау қаласында өткен 3-ші халықаралық «Жадыра жас дарын» конкурсында 2-ші орын. Алматыда өткен 7 өнер фестивалінде бас жүлдеге қол жеткізді. Жетекшісі Әсел Нағымқызы Молдағалиева. Бүгінде өнерлі өнер ұжымы Ақжайық жұртшылығына Әбділда Тәжібаевтың көңілдестер драмасын ұсынды. Бұл көңілдестер драмасы 63 жылдар жазылған екен, соғыстан кейінгі жылдар. Сонда енді көңілі жақын адамдар бір-біріне, ағайын бір әулет десек те болады, содан шыққан адамдар. Енді ішінде барлығы да бар, достықта, сатқындықта, адалдықта, махаббатта бар, арамдықта бар. Енді бірақ қанша жыл өтсе де өзінің құнын мазмұнын жоймаған драма, өйткені көрермендері, кейіпкерлері осы өмірде бар әлі де. Сол рөлде драмада көңілдестер. Сапар деген бір министерство жасаған, қазір жұмыстан босатылып қалған ағайыншыл, ауылшыл, туысшыл деп сондай себептермен орнынан босатылып қалған Сапар деген кісінің рөлін ойнаймын. Сонда өзімнің артымнан өзімнің командамды жинағым келеді осы көрініс барысында көресіздер. Жастарды өзім орнына үгіттеп, солар арқылы қайтадан көтерілуді мақсат етіп қойып алдыма. Сол турасында өрбейді. Бірер күннен соң жеңімпаздар анықталып, марапаттау рәсімі өтеді. Атап айту керек, өтіп жатырған аудандық өнерпаздардың қойылымдарын тамашалау тегін. Бүгінгі таңда қоғамда ажырасу, суицид, стресс, депрессия, агрессия саны көп өсіп, қоғамдық әлеуметтік мәселеге айналды. Ал тығырыққа тірелгендер дер кезінде психологтың кеңесіне жүгінсе, мұндай келеңсіздіктер аз болар ма еді? Яғып баян, психолог мамандардың негізгі жұмыстарының бірі бұл адамның ішкі жан дүниесіне үніліп, тіршіліктен түңілгендерге үміт отын жағу болып табылады. Олай болса көрермен кезек психолог кеңес айдарына да келіп жетті. Бүгін біздің мамандар агрессияның алдын алу жолдарын айтады. Көлік кептелісі, адамның жағымсыз қылықтары, құлаққа түрпідей тиетін дыбыстар бұлардың барлығы жүйкемізге кері әсер ететіні белгілі. Осы кезде өзіңізді сабырға шақырмасаңыз, агрессияға келіп соқтыруы мүмкін. Адамды агрессияға апаратын басты 3 себеп бар. Бірінші, қолайсыз ауа райы. Мұндай кезде адамдардың көңіл күйі болмайды. Жоспарлап қойған ісінің жүзеге аспай қалғанына өкініп, ашуға ерік береді. Екінші, үлкен қаладағы көлік кептелісі мен жол ережесін сақтамайтын жүргізушілер. Кейде мұндай келеңсіздіктің соңы төбелеске ұласып жатады. Ұзын сонар кезекте тұрған адамдарда бір-бірінің жүйкесіне тиіп, жағымсыз әсер береді. Британдық ғалымдар адамдардың ашуға бой алдырып, бірден айқайға басатын әдетін жүйке жүйесінің шаршауы деп түсіндірсе, ал психолог Айгүл Мәуленова адам жанының өте әлсіз екенін алға тартады. Зерттеушілердің айтуынша бүгінде әр 100 баланың 5-еуінің мінез құлқы өзгеріске ұшыраған. Салдарынан ақыл-ой кенжелеп, оқуға деген ынтасы да төмендеген. Балаңыз агрессияға ұшырамасын десеңіз, мына бір ережелерді естен шығармаңыз. Алдымен тәртіп орнатыңыз, ережеге бағынуға үйретіңіз. Баланың бойынан агрессия байқалса, оған проблеманы шешудің жақсы әдістерін ұсыныңыз. Жетістіктерін айтып, мақтап қойыңыз. Балаңыздың ой қиялын тексеріп, арман тілегін сұрап тұруды ұмытпаңыз. Ғаламтордан көріп жүрген нәрселерін ұдайы байқап отырыңыз. Агрессия дегеніміз жалпы өзінің іс-әрекеті арқылы өзгеге қиянат келтіру ниеті немесе жағымсыз қатынас туғызатын ашық түрдегі өшпенділік деп те атауға болады. Жалпы агрессияға бірнеше ғалымдар әртүрлі түсінік берген болатын. Солардың біреуі Эзерт, Бас, Зельман, Аллан түрлі ұғымдармен түсіндірген. Жалпы баланың агрессиясына келетін болсақ, жалпы бала кездегі мінез құлықтың бұзылуы немесе агрессияның негізгі себептері ол психологиялық зақымданулар, отбасы тәрбиесіндегі кемшіліктер, мінез акцентуациясы, әртүрлі конфликтілер болуы мүмкін. Жалпы агрессиялы баланы ызалы кезінде олармен мүмкіндігінше ыңғайлы қарым-қатынас құра отырып, агрессиялы күйін жағымды жаққа қарай өзгертуге тырысу қажет. Ескерту: балаға жиі күш қолдану,
оның қатыгез болып өсуіне әкелуі мүмкін. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, ел тұрғындарының 70% жоғары агрессиялық күйде жүреді. Әр адам ішіндегі ашу ызасын әр қалай шығарып жатады. Десек те, агрессияға жиі ұшырамау үшін уақытылы ұйықтап, дұрыс тамақтанып, салауатты өмір салтын ұстану қажет. Дегенмен кейбір адамдар үшін осы бір стандартты ережелердің өзі агрессия туғызады. Ең дұрысы өзіңіздің сүйікті ісіңізбен айналысыңыз. Қадірменді көрермен, студиямыздың бүгінгі қонағы жас әнші. Кеше ғана Петропавл қаласында өткен 13-ші Дельфи ойындарының 3-ші орын иегері және халықаралық Накрылях музыки байқауының 1-ші орын иегері Ерназар Жұбан. Ерназар, студиямызға қош келдің. Таңғы көңіл күйің қалай? Жеңісімен құттықтаймыз тағы. Рахмет көп-көп. Таңғы көңіл күйім өте керемет. Барша оралдықтарға таңғы көңіл күй осы менікіндей керемет көңіл күй тілеймін. Тамаша. Ерназар, енді өзіңіз туралы қысқаша мағлұмат бере өтсеңіз. Мен 1996 жылы 22 тамызда Атырау облысы Индер ауданы Аққала ауылында дүниеге келген болатын. Содан кейін ата-анам өнерге жақын адамдар. Одан кейін мектеп оқып жүргенде, ең алғаш 3-ші сынып оқығанда мен сахнаға ең алғаш шыққан болатынмын. Содан кейін әлі сахнада келем. Оған дейін мен топта ән айтқан болатын. Енді осы биыл ғана жаңадан сольный шығып, өзім жеке дара шығып, осы конкурстарға қатысып келе жатырмын. Қазір дәл биылғы жылы мен Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетін мәдениет және өнер факультетінде музыкалық білім мамандығында оқып жатырмын. 4-ші курс студент. Енді байқау деп айтып кеттің, күні кеше ғана міне Петропавлдан қанжығанды майлап 3-ші орын иегері атанып келдің. Байқау қалай өтті? Көңіліңнен шықты ма? Байқау былай көңілімнен шықты. Барлығы жақсы ұйымдастырылған. Әділ қазылар алқасы 3 адамнан тұрды. Яғни музыкалық продюсерлер болды, оның ішінде әнші адам деген әнші болды. Яғни ол кісілер өзінің әділ шешім қабылдады деп ойлаймын. Жақсы болды байқау. Енді республикалық болғасын әр облыстардан қатысты. Республикалық болған соң әр облыстардан қатысты. 14 облыс болғандықтан барлығына дерлік қатысты. Бәсекелестердің қарқыны өте жоғары деңгейде болды. Және де бұрынғыдай конкурстағыдай емес, қазір бәрі шетелдік ән айтылады. Бұрынғыдай патриоттық әндер көп айтылмады. Бұл жарыста барлығы фирмалық әндер орындады, сондықтан өте қиын болды. Үшінші орын алам деп ойладың ба? Мен үшінші орын алам деп ойлағам жоқ. Мен бірінші орын алам деп ойлағам. Бірінші орыннан дәмелі болдыңыз. Бірінші орыннан дәмелі болғам. Яғни жол барысында, жол пойызда, яғни суық тиюіне байланысты, сол суық тиіп қалып, кішкене тұмауратып қалып, сол үшінші орынға ие болып қалдым. Яғни өзімнің вокалдық деңгейімді 100% көрсете алған жоқ, сондықтан сондай жағдай болды. Енді бұйырған кетпейді дейді. Енді армансыз адам қанатсыз құспен тең деп жатады. Арманың қандай? Арманым осы біздің университетімізді тәмамдаған соң Алматы қаласына барып, Жүргенов атындағы академияға түскім келеді, эстрадный вокалға. Содан кейін сол бағыт бойынша ән сала бергім келеді, әнші болғым келеді. Әлі де көп конкурстарға қатысқым келеді, байқауларға. Ал негізі өнер жолына қарай бағыттаған кім? Өнер жолына бағыттаған менің ата-анам. Себебі ең бірінші сахнаға шығуыма сол кісілердің ықпалы көп болды. Яғни анам өзі ән айтады, әкем гитарада ойнайды. Сондықтан, барлық отбасыда барлығы ән айтады. Өнерлі отбасы? Өнерлі отбасы, бірақ олардың ешқандай мамандығы жоқ, бәрі әр түрлі мамандықта, сондықтан мен тек қана музыка жағына кәсіби музыка жағына оқуға кеткен. Қалғандары әр түрлі мамандығы есі, бірақ ән айтады. Ал бүгінде өнеріңе қолдау көрсетіп жүрген жандар бар ма? Бүгінде өнеріме қолдау көрсетіп жүрген жандар, олар менің қазіргі таңда ұстазым, яғни Қуаныш Хисметов, мен жетекшім болып келеді. Сол кісіге алғысын білдіремін. Және де осы кеше ғана дүниеден озған менің факультетімнің деканы Мейрам Естайұлына көп алғыс білдірер едім.
егер өмірде болғанда. Ән қоржынында неше ән бар жалпы? Ән қоржынында әртүрлі. Қазақша әндер бар, және де қазіргі фирма стилінде, жаңа поп стилінде фирмалық әндер өте көп, ағылшын тіліндегі әртүрлі. Көбіне қай бағытта ән саласыз? Көбіне поп стилінде ән саламын, лирикалық. Жанына жақын. Жанына жақын, иә. Енді жасыратыны жоқ, бүгінгі күні той табыс көзіне айналды. Өнер адамдардың барлығы да қазір тойда жүр. Ал өзің бұған қалай қарайсың? Тойда өнер көрсетесің? Жоқ. Той дегенде, егер де той менің туысқандарымда, яғни менің дауысымды тыңдағысы келетін, менің әндерімді тыңдағысы келетін, яғни туысқандардың тойы болатын болса, отбасылық кештерде мен айтуға әзірмін. Және де тойдың әндерін емес, жаңағы поп стиліндегі, шет тілдегі әндерді айтуға, яғни дауыс көрсететін әндерді айтуға дайынмын. Ал былай тойға өте қарсы адаммын, себебі тойдың әндерін айтып өзімді түсіргім келмейді. Алдағы жоспарларың қандай? Алдағы жоспарларым әлі де халықаралық конкурстарға қатысу, және де осы оқуымды жақсы тамамдап, арғарай Алматы қаласына барып, сол карьерімді жалғастыру, білімімді ұштау, иә. Жақсы, енді байқауға барып, үшінші орынды да алып келдің. Енді сенің дауысыңды тыңдағысы келіп отырған көрермендеріміз де бар шығар. Ән шашу болсын өзіңнен. Мархабат. Remember those bows I built, the baby did tell me down, and it don't even could be fine, the river leaves it is out. It's found a lot of lake to weep, but I never water it down. Standing in a lot of halo, I got my angel now. It's not gonna be no wicked, every rule I had to break it. The way some day come, I never been to show it around. Everyone looking now, I'm surrounded by your grace. And baby, I can see your halo, but you're my saying grace. Your river to my knee and move, you ain't no one to pay. And baby, I can see your halo, but you're my saying grace. Ой, бәрекелді, Назар. Hello деген әнді шырқаған болатын, керемет. Тамаша, құйқылжыта шырқаған әніне көрермендерде риза деп ойлаймыз. Тамаша. Әрдайым жеңіс тұғырынан көріне бер, әннің қанатында еркін қалықта. Иә, біздің бүгінгі шақыртуымызды қабыл алып студиямызға келгеніне мында бір алғыс айтамыз. Өнерін өрге жүзсін, шабытын шарықтай берсін дейміз. Рахмет көп. Қадірменді көрермен, осымен таңғы бағдарламамыз өз жұмысын тәмамдайды. Әр таң сайын, әр күн сайын межелі уақытта біздің арнаны қосуды ұмытпаңыздар. Иә, бұл ТДК Хрейк телеарнасының қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы. Әр күніңіз сәтті өтсін дейміз. Біздің арна қосулы болсын. Тоқты. Бүгінгі күніңіз алғашқы жартысы өте сәтті өтеді. Бітіре алмай қалған істеріңізді аяқтай аласыз. Күннің екінші жартысында үй ішінде шамалы реніш болуы мүмкін. Торпақ. Алға қарай жоспар жасауға жақсы күн. Өзіңіздегі сенімділікке күмән келтірмеңіз. Бәрі сіз қалағандай болады. Егіздер. Бүгін көп қаражатқа кенелесіз. Жақсы шопинг жасауға себеп болады. Айналадағы адамдардың ойы мен сөзіне мән бермеңіз. Бүгінгі күн тек сіздікі. Шаян. Бүгінгі күн сізге ауыр басталуы мүмкін. Ұрыс болып, жер төңкеріліп кетердей айқай болуы мүмкін. Бірақ сабырлы болыңыз. Кешке қарай күннің қалай басталғанын ұмытып кететіндей жағдай болады. Сәттілік. Арыстан. Бүгін ақша шығыны болмақшы. Бірақ өзіңізге қажетті нәрселерге ғана. Достарыңыз бен туыстарыңыздың ақыл кеңестері бұл жерде жақсы көмектесіп кетеді. Бикеш. Бүгін қала сыртына шығып демалыңыз. Өзіңіз де денсаулығыңыз да серпіліп қалады. Демалыс күндері өзіңізге көп көңіл аударыңыз. Таразы. Бүгін ерінбей еңбек етуге де тура келеді. Есесіне ертеңгі күні өзіңізді чемпиондай сезінесіз. Қане, ерінбей бәріне шамаңыздың қаншалықты мықты екенін көрсетіңіз. Сары шаян. Күтпеген кездесуге дайындалыңыз.
Бұл жолы өзіңіздің сағынып жүрген адамыңызбен кездесіп қаласыз. Өткенді бір сәт еске алып, бір жеңілдеп қаласыз. Мерген, бүгінгі кештен бастап, жұмаға дейінгі аралықта ештеңе жоспарламаңыз. Себебі сіз романтикалық сезімнен бір уақытқа босамайсыз. Тауешкі, бүгінгі күніңіз жаңа нәрсе білуге, достарыңызбен ортақ әңгімелесіп, бас қосумен өтеді. Өзіңіздің сүйгеніңізден немесе жаныңызға жақын адамыңыздан сый алып қалуыңыз да мүмкін. Суғыйғыш. Бүгінгі күн өміріңізде жаңа өзгерістер енумен басталады. Жаңа таныстар, жаңа қуаныштар, жаңа кездесулерге толы. Жаңа таныстықтың арты ұзақ қарым-қатынасқа ұзаруы мүмкін. Балықтар. Бүгінгі күніңіз энергияға толы болып өтеді. Далада таза ауада демалып, серуендеңіз. Кешке қыдырыстар немесе бас қосулар күтіп тұр. Көрдім, көрдім мен оны, қиығы менен көзді. Ойлы, бойлы еңселі қазақ екенін сездім. Білмей мақтым да оның жасы.